Нигерияда 2004 жылы адамның өрістерін таны ол мафлок болады, өріс дейсің, ол соның бәрін дәлелдеген ғой. Біз енді адамды рухани түрде басқара аламыз дегенді. Енді оларды енді таба алмай отқан себебі не бар? Олардың таба алмай отқанда дәл сенің өрісің, менің өрісім деп болатын әлемде жоқ. Қазақта ғана бар. Бірақ бізді тексеретін құрал жоқ. Көрме, біз егер де біз тексеретін болсақ, ол кезде олар басқаша ойланады да. Орыс та басқаша ойлайды. Өйткені сопылық пенен сондай қазақтың дәстүрін ұстау арқылы ғана, осындай киім кию арқылы, осындай ой өрнек тағыну арқылы ғана ана өріс сондай қуаттық дәрежеге жетеді. Ол арапта да жоқ, ол басқа елде қазақта да бар. Бірақ қазақта не жоқ? Қазақта жоғы, қазақтың ғалымдарының бәрі анау Асқар Жұмаділдаев сияқты ғалымдардың бәрі мәңгүт. Керісінше, олар өздеріндегі құндылықты тексеріп, соны әлемге ұсынудың орнына, олар қайта өздерінде құндылықты жоюға қызмет жасап жатыр. Олардың айтып, міне неге біз белсебет шығармаймыз? Неге сонда біз ал енді дейді, мынау Шыңғыс ханның басын көтердік. Онда тұрған не бар дейді та? Сонаңыз жұрт сол, сонан бір Марсқа ұшама адам өзгеріп кете ме деген. Осының бәрі неге? Осы Әбілістің ұрпақтары мінекей. Сондықтан енді өркениет, олар үшін техника арқылы жетеді. Иә, өркениет техника. Ал енді ең өркениеттің барлығында қолынан келмейтін қандай нәрсе? Ол адамның құндылығын арттыруға қызмет жасау керек. Жанын өсіруге. Сол жанын өсіріп, сол жанр алқыны әлемдегі барлық құпияны шешетін қазақтыңдан шығады ғалым ғұламалар. Біз мақсат адамзат мақсаты сол емес. Енді қазір енді әлемдегі қазір отқан мына терроризм бәрін бір жылдың ішінде жойып жіберіп отыр қазақ халқында. Міне, ол неге? Қазір біз осы алсақ, біз қуат ошақ көздерін ашатын болсақ, біздің табиғатымыз дұрысталады. Бізде жер ана бізде неше түрлі қаратау қойын ашады, қазба байлықтар пайда болады. Біз әлемге танымал сондай елге аяқ астынан айналамыз да, сонымен бірге біздің ғана ұрпақтарымыз қазіргі осы қасиеттілер сондай дәрежені қуатты сіңіретін дәрежеге өткізетін жерге жағдайға жететін болса, біз барып сол Құран алқыры барып, мысалы Ауғанстандағы үлкен ошақ орны бар. Мына Абылай хан атан сияқты Қабанбай бады. Сол ошақ орындарына барып біз рұқсат сұрап ашып, сол жерді қоршап неғатын болсақ, олерге олар зираттамай ақ қойсын, Құран оқымай ақ қойсын. Халықтың сол жердегі маңда өзін өзі ой пікір өзіп жамандықтан тазара бастайды, иманға келе бастайды. Иман деген сол. Қазір сол иманға келтірмеуге бізге қазір осы мәдениет министрінен бастап соғысып жатыр. Арыстан бабаның басын ертең барып тазарту керек деп жатырмыз. Бірақ оларға үшін олар көрінбеген ол үшін ол тұрған ол жаңа туристік орындар. Туристік орында. Сол жерден қуаттар шығады, жұрт зираттамай ақ қойсын, жұрт бармай ақ қойсын, бірақ сол ошақтар жұмыс істейтін болса, халық сол маңайдан сол ауа райы өзгере бастайды, қуат көзі жаңарады, біздің ауамыз тазара бастайды, біздің азықтарымыздың бәрі тазара бастайды, біздің тұрған жұрттың сасық иісі мен өсімдіктердің өзі қайтадан жаңғыра бастайды, табиғат түрленеді. Міне, бірақ бұны біз қалай түсіндіреміз енді? Бұны кімге түсіндіресің қазір? Бұны түсінетін уақыт келеді. Әрбір жағдай уақыты болады. Уақыт келеді, бірақ сол кезде біз қазір осындай бейтараптықтың уақыт келе беретін болсаң, біздің қазақ халқынан қазір 100-ақ мың адам қалады. 100-ақ мың. Міне. Ол үкім түсті. Анықтап кетсеңіз, өткен деген қазақ халқынан дегенде әрбір қазір орысша сөйлеп жүрген, орысша киініп алып жүрген адамдар бәрін өзінің қазақтың деп санайды. Жоқ, ол қазақ емес. Бұлардың нәсілдері болып, бұлар қазір тек мына Алла Тағаланың берген ол қазақ қып өмірге келді ғой енді. Тілін берді. Қазақ атаны әкешесі қазақ болды. Оның бірақ ішкі нәсіл бөлек. Ертең ол өлгеннен кейін мына жердің астында 4-ші қабатта Сичин деген тозақ бар. Соны көріп атқандар бар. Яғни жердің астына түсесің, онда ел бар. Жердің астында. Жердің астына түсесің, жердің астына түскеннен кейін бүкіл әлемнің арлан жерде ана туннелдер жалғанып тұр. Кезінде сондай нелерді жер асты жолдарын жасаған. Соған ұқсас. Бірақ ол оның да тереңде тұр. Оған су да бармайды, оған не де бармайды, сол туннелдері бар. Сол туннелдермен сен сол сүйжіге неғылаңдайын, сенің өзің жолың бар. Дайындық. Саны сенің өрістік дәрежең, мысалы қазір сенің сол тілің орысша, сенің үнің орысша, сенің өрістік дәрежең мүмкін орыстан да төмен түсіп кетті. Ол сен орыс болмайсың. Орыстан сен ағылшын қара нәсілге түсің бе? Орыс бола алмайсың. Иә, сонан анау тұрған тартылған ол тұрған жан жақ кетін туннель жолдар ғой. Сен сол туннель еріксіздер өзі сорып алып кетеді. Сен сорып алып кетеді де сен барасында ағылшын я болмаса ана Нигерия сол жерге барасың. Сол жерден жерден қайтадан шығасың. Біз жерден шығамыз. Сол жерден сен өсімдік боласың, жануар боласың, әртүрлі болмасында сен қуатың сөйтіп жиналады да, сол барып бір негірдің соның беліне ұрық болып жиналады, сен қайттан басқаша өмірге келесің. Міне нәсіл деген сол. Осылай жоғалады.
қазіргі сол орысша сөйлеп жүрген, терісіне жүрген бұлардың мысалы Тоқаев, Назарбаевтар, олар қазақ нәсіл бола алмайды енді. Бұлар енді ертең алатта сол отырған парламентте сол жердің астына түскеннен ол кетеді, ол барып басқа елдерге барып сол жерде мүмкін сол осыдан білімді сондай бір нәсіл. Бірақ олар қазақтан төмен тұрады. Енді сол уақыттарда осылай Алла Тағаланың істеп қойған біз жинап-жинап қазақ елін арқылы әлемге нәсілдер тарайды. Әлемдердің бәрі ертең бір 100 жылда, 200 жылда қазақ еліне қарай тартыла бастайды. Қазақ тілінің құндылығы артады. Қазақтың осы байлығы, қазақтың ісіне әлем қызығатын біз не Құдай патшалығының өмірін елгенеміз. Бірақ сол уақыттарда үнемі осындай жаман, бұзық, теріс нәсілділер біздің арамыздан қазақ өмірге келіп отырады. Бұл қазақ ұлтынан, ол тарихтан анау әлмисақтан бергі қазақтың маңдайына жазып қойған. Сондықтан қазақ елінде ертең біз 200 жыл, 300 жылдан кейін тағы да осындай өзгерістер болады міндетті түрде. Ұмытыла бастайды. Тағы да біздің арамызда мына өткені біз ұлттық түрде сөзімізде, үнімізде бәрі өзгереді ғой. Сол кезде арамыздан елді азғыратындар, осындай білімді жазушы, ақын, ғалым дегендер осындай шығып отырады үнемі. Сондықтан біз неге бұл осы сондықтан қазақ халқында кітаптарды өзгертпеу үшін үнемі тығып отырған. Бір әулиебилер келеді. Айтқанда лжи пророки дейтін. Иә, сонда үнемі әулиебилер келеді. Қазақ халқы үнемі осы жақсылықтың Шыңғыс хан бабамыз кезінде жақсылықта өмір сүрген, Ақсақ Темір кезінде жақсылықта өмір сүрген, Керей хандардың Жәнібек сұлтан кезінде жақсылықта өмір сүрген, тәртіп болған, сол уақыттарда болған мұрағаттардың бәрін жасырып отырған үнемі. Тіптен зираттарына дейін көрсетпей жасырып отырған. Өйткені оған қуат алуға болмайды. Өйткені біз азғындаймыз. Бір кісі айтқан екен, аштықта өлейін деп жатырып. Ой, біз жақсымыз, аштықтан ғана енді өлейін деп жатыр деп, соны сұраған ғой. Қалай сонда сіз жа, сіз аштықтан өлейін деп жатырсыз? Жоқ, бұның ең жаманы тоқшылық заман келеді. Сол енді сол тоқшылық құртады адамды дегенде. Біз аштықтан өлейін деп жатырмыз, біз иманымыз жоғалтпай кетіп жатырмыз. Ал тоқшылықтан халық азатын болады деген. Міне ең қауіптісі осы тоқшылық. Сондықтан қазіргі Әбілістің бар арманы, жобасы Әбілістің қалайда неде әлемде тоқшылық қылу. Алла Тағала жоқшылықпен сынап отырады үнемі. Жойып отырады да. Осы жерде бір мысал келтіріп кетейін шығар. Енді той думандар түсіріп жүрдің ғой. Осыны айтқанмын, тағы да айтып кетейін. Сонда деген батасын беруге бір ақсақалды алып келді. 90-ға кірген екен. Енді ана орташа той. Солдың үстінде де орташа той. Сол ана ақсақалға сөз бергенде ақсақал жылап тұрды. Жылап тұр, мен қорқамын дейді. Жастар күліп жатыр. Не қорқады екен, бір өлімнен қорқады ма екен депті. Мен де түсінбей қалдым. Не айтайын деп тұр деп бұл ақсақал. Мен қорқамын дейді де, солға көрсетеді. Мына байлық мен ұрпағымды құртады ғой деп. Мен қорқамын дейді де. Өйткені мен өзім үйленгенде бірақ ешкі тапты тауып едім дейді кезінде. Азар бір ешкі таптым. Мына байлық мен ұрпағымды құртады ғой деп қорқып тұрмын дейді. Қалай астарды сөйлеп жатыр, оны түсінбей. Ал енді мен осы іс жүзінде, тәрбие жүзінде осыған тіреліп, қазір мен шынымен менде де қорқыныш бар. Ол қалай қорқынды? Небір керемет азаматтар бар. Қызмет істеген, әйтеуір мына шығармашылықта болсын, небір болсын бір енді өзін сондай сақтағысын текті әйелдер бар. Бірақ мен солардан қорқатын олардың не жоқ. Қазір сол әйелдер білімді, керемет, барлығы да бар да, бірақ оларда ана қозғалыс жоқ. Жас кезінен олар дайынға үйреніп қалғанда, дүкенге барса дайындалады, ананда қол қимылдатуға жоқ. Сондықтан олардың маңдай көзі ашылмай жатыр да. Соны зорлап жатырмыз, сенде қол ана жүн түтіңдер, неңдер. Бірақ бала кезін істемегеннен кейін ана өзін жаңа жүйкесі тартпайды да оған. Сосын бір еркектер бар, қызмет істеген, қарасаң жұртқа ақыл айтқан. Бірақ ол қана қызметпен ғана шектеліп қалғанда, енді келіп мынаған десең, маңдай көзге соған келінсең, оның бәрі жабық. Себебі неге? Онда қимыл әрекет жоқ. Қазір мен қорқып сол кін қазір мен сенінді от шақ. Сен анау тіптен енді дегенде, ертең ана ақын жазушылар келеді, ертең ел білушілер келеді. Олардың бәрі өзін ұрпағын құтқарғысы келеді. Яғни ол үшін ұрық меңгеру керек қой. Енді соларға ертең тапсырмағанда көше сыпырушы бол. Сен ана жұрттың әжетханасын таза, жұрттың қоқысын тазартып сондай жұмыс істе десең, ол істей ме? Істемейді. Қалым істемейді ғой. Істемей ме, ол құриды. Міне қазақ құриды деген сол міне. Менің қорқатыным қазір осы еңбексіздік болып отыр. Міне қазір маңдай көзі ашылып біз әлемге танылатын уақыт болады. Біз қазір отында еңбек жоқ ананда қарап отырсаң. Бәрі бар. Білім де бар.
Бұл сөзінде жүзеп жатыр, сыртында жүзеп жатыр, бәрін жүзеп жатыр, бірақ айналып келгенде еңбек жоқ мінекей. Сол ана еңбексіздігі өзін шабуып жатыр. Айтқанмен бәрі түсінбейді. Олар ана үйреніп қалған дайын тамақты әкеле салады, дайынын асады, бәрін дайын қылып үйреніп. Мен айтамын ғой, ең болса ана бірдеме жыртылып қалса, Қытай жақсы бәрін тастай салады. Мен айтамын, тігіп кию керек, ананы не қылу керек, оның бәрін несі бар, сен ана бір тіксең, ал сен тіксең, соның өзің берекеті болады анау. Ол мәселе ол кедейліктен немесе сараңдықтан емес. Үйде бір пластмасты мынау нені ана шыртқа шығарып тастай салыпты. Мен соны алып келдім де, алып оған неше түрлі оған жамап дайындап қойдым. Көздері асылып кетті. Анау деген жамау жамау ғой. Оны айтты, мінекей, мына да берекет. Осы тұрсын мынау жамауын нәрсе. Қалған нәрсені енді ала бер жаңадан. Мынаны пайдаланып отыр деп. Бірақ оған сен қазіргі әйелдерді үйрете алмайсың мінекей. Мен дұрыс па екенін білмеймін, бірақ кезде мен деген жаңағы осы уақытта бүгін мысалы мен кеше секер алу керек едім, секер өтіп қалды үйде. Сосын мен ойладым, балдар секерсіз көрсін деп. Иә. Біреу кішкен болды, әлі алмай жүрмін секерді. Әдей алмай жүрмін, алуға болады да, сосын көрсін, жоқ екенін көрсін, оның қалай болады екен, ойлансын деймін да. Мен мінекей қазір өмірімде осы жағдайда қазір екі рет түсіп отырмын да. Бірінші рет мен енді кезінде қиындықпен әкеміз солай біз енді солай болды, 9 бала өсті қиындықпенен. Жұрттың бәрі мына шар алып, жалау ұстап, мейрамға деп парадқа кетіп баратқанда біз кетпен арқалап бақшаға кетіп қана, агородқа кетіп қана. Сол мал бақтық, студент кездің өзінде де біз ауылға жұмыс істеу үшін баратын едік та. Сыпырғы буамыз, соны қаншама сыпырғын соны шешеміз, базарға апарып сатып береді. Сол ақшамен біз сол қана каникулымызға алып қайтатынбыз. Сол өмірін өттік, бізге ана жүгерінің құрышқан кезін жүгерінің нанын жегізді. Ол деген бұчыт болып жарылып кетіп, үгітіліп кететіні. Соны барып біз масақ теріп, соны менің келі түйетін бәрі қолмен дайындалатын еді ғой. Сөйтіп қарап отырсаң, сол заман рахат заман екен да. Енді сол өзім қиындықтан өткеннен кейін мен өзім енді әйтеуір 9 түрлі өнерім болды, әйтеуір ақша табуға деген бір шебер болдым. Сөйтіп балдарымды айттым да, жұрттың сияқты мен балдарым еркін өссін дедім. Ана балдарым айтады, папа маған 5 сом берші дейді да, мә деп 10 сом берем. 10 сомдық айтамын, қасыңдағы жетпейтін біреуге бер жолдасыңа деп. Осылай сөйтіп үйретіп, сол балдар ержеткен кезде маңдайыма тиді ана кетпенің басы. Сонда түсіндім, мен балдарымды не істегенмін деп. Енді оған айтқанын істете алмайсың. Олардың ғана болып бір қана тікке жүріп ақша тапқысы келеді. Ақша тапса күректеп алғысы келеді. Ана еңкейіп алуға жоқ. Сонан кейін барып мен сосын бәрін өзім сұрамын. Ай Алла Тағала маған бер, енді керек жоқ, маған кемшілігім, кедейшілігім болсын деп сұрадым мен ата жолымнан. Өзім сұрадым, маған кемшілігім, кедейшілігім болсын деп. Осы арқылы шүкір, бірақ соның өзінде де ана жас кезінде көп еңбек еткен балдар қарап отырып қазір басым шайқаймын. Өзім таба алмаймын, өзім жоқпын балдарда. Сонымен бірге ана шеше де соған үйренген, төгіп шашып ана ар жағынан ділдің төмендетіп жібергенбіз. Оған да өзім кінәлімін. Қарап отырсақ мінекей, енді оған қазір енді сол текті сақтап қалу үшін не істеу керек? Текті сақтап қалу үшін мен ол дәуіш болуым мінекей. Сопылық осы дәуішті, қиындықты өзім сатып алып жүргеннің өзінде, сұрап алып жүргеннің өзінде мән бір. Бұл қиын емес қазір. Маған Алла Тағала жеңілдік беріп отыр. Осылай ойлайтын, осы мен балам қиындық көрмесе екен, тек тоқшылықпен жүрсе екен деп, сол өзін дозаққа отын қылып дайындап жатыр. Иә, енді тағы мен жіберген қателігім, келген мынау осы өзім артына жүрген шәкірттерді үнемі соларға жеңілдік жасауды жүрдім да. Ең болса жұрттың алдында біз қалай да ата жолының үлгісін көрсетуіміз керек деп. Сөйтсем осының бәрі қателік екен да. Керісінше оған қиындықпен келу керек екен. Қиындығы барлар ғана меңгереді екен да. Қазір қарасаң үйінің көтінен түрте алмайтын қатындар бар, керемет. Бірақ ана үйіні ұстау қолына өнбейді, әбден ананың бәрін саусақтарын бәрі қатып қалған, жан өнбейді саусақ қимылдамағаннан кейін. Сондықтан бұл жерде міне ел биліктің қазір қазақ халқын құрту саясатын қалаға жинап құртып отыр міне. Тоқаевтан бастап, Назарбаевтан қазір бізге ауыл шаруашылығын мейлі сен ол санау тұрған анау тұрған малың саған 5 есе қымбатқа түссін, соған неге берік субсидия керек, соны арзанға баяға закат контор болу керек, соны сатып алып, соны қымбатына сатып алып, халыққа арзанына беретін біз саясат жүргізу керек. Өйткені біз жерден өзіміз өндіруіміз керек. Барлық тағам да мейлі қымбаты болсын, 10 есе қымбат болса да, Қытайдан 10 есе қымбат болса да, біз өзіміздің жерін тағамыздың соған халық жұмыс істету керек. Ауылдарды ашу керек. Мына Астананы олай сала берген доғару керек та міне.
қала салу керек, анау саяжайлар салу керек. Әрбір астаналықтар өзінше барып, баласы менен ең болмаса жазда барып, ең болмаса арасында еңбек демалысын алып, арасында демалысында барып, ана жерге егіп, ең болмаса жерге жұмыс істесін, үй салсын өзі. Қазақтың нәсілін сақтап қалу үшін қазір болса жер байлығын біз 30 елдей боламыз емес, біз қазір еңбекші халық болуға осыған саясат бағыттау керек. Онсыз біз құримыз енді. Әйелдерімізге қазір ғана Қытайдың тегін дүниелеріміз қана қолдан ана көп қазір мына мектептегі жас қыз балдардың өзінде кестетуді үйрету керек, ине ұстату керек. Ана балдарға ағашты сондай бұрынғы совет үкіметінің кезіндегі бізде еңбек сабағы болды ғой. Еңбек сабақтарын үйретіп, балдардың демалыстарында арнаулы мына лагерлерге жұмыс лагерлерін ашу керек та мінекей. Жұмыс істету керек балдарға. Сонда ғана ол бас ойланатын болады. Сонда ғана ол ненің отанына деген онда махаббат пайда болады, ар-намыс пайда болады. Онсыз біз жерден ажырағанбыз, махаббатымыз. Оның эксплуатация детского труда дейді орысша. Әрине, әлемде солай. Бірақ біз сол психологияны біз өзгертуіміз керек. Біз әлемге қазақтың психологиясын ұсынуымыз керек та. Міне, қазақтың жан ғылымын ұсынуымыз керек. Біз қазақтың текті екен сондай ауылдарды ашып көрсетуіміз керек бізге. Бірақ бұны біз енді кімге айтасың? Біздің айтылып отырған ана байларымыз, ана Оралан, ана Сейсенбаев не сияқты, олардың бәрі ана дүние табудың шеберлері де айналып келгенде мынау қазақтың ортынан қаяққа бара жатырмын дегенде ойлану жоқ мінекей. Бәрі өздерінің жандарын жоғалтып жатыр. Қазір мына үйлерінің байлығына, үйіне қарап ойдым, біз осымен енді керемет боламыз. Жоқ, мінекей қиямет келді ағайындар. Бұнан енді қазір жете болмай, сен ұрпағыңның қанты не екенін қазір сен тани алмайсың. Бірінші не істеу керек? Ана үлкен жасқа келген әуір жетені ойлау керек. Жетесіздік мінекей. Тоқаевтан бастап жетесіз мінекей. Бүкіл парламентте отырғандар жетесіздер отырған. Жете жалаңбас жүрген адамда жете болмайды ешқашан да. Өзінің ана тілін сөйлей алмағандар да жете болмайды. Жете деген ол қазақ пен жете мен сана қазақ ұлтына ғана тән. Жете деген ол арабтың өзінде де толық болмайды. Өйткені олар орта топ. Ана шейхтарының өзінде жетелік жоқ мұнда. Жете болса, олар жете болса, ол ана өлін сыйлар еді. Өлісін ойлар еді мінекей. Өл туралы айтса, түс көріп аянға ол жауап бере алады деді. Түс көрмейтін мінекей масхаб жетесіздік мұнда екі міне әбілістің ең бір мектебі масхаб болып қазір. Қазақ халқын өзінің аруағынан, өлден, аянынан, түсінен ажыратқан, тағдырын ажыратқан мінекей масхаб. Соны қолдап, соны әлгі деген айтқан мінекей Назарбаевтың саясаты мінекей. Міне осы біз қайда келдік мінекей.